Синоптиктер бір аптадан бері облыстың басым бөлігінде туман түсіп, көктайғақ болады деп ескертуде. Алғашқы қардың үстін мұз басып, тұрғындарды әбігерге түсіріп жатқаны рас. Осыған орай қысқа жолды күтіп ұстайтын жауапты мекемелер өз жұмысына кірісіп кетті. Бөрлі ауданында бұл жұмыстарға 11 мердігер компания жұмылдырылған. Келесі сюжетте. Ақсай қаласы жолдарын күтіп ұстауға бюджеттен 500 миллион теңге қаражат бөлінді. Бұның тең жартысы қысқы мезгілдегі жолдарды күтіп ұстауға бағытталған. Дербес бюджетке көшкен ауылдық округтер мердігерлерді тендерлік негізде анықтады. Өткен жылдары қысқы маусымда Ақсай қаласын қардан тазалауда бірқатар қиындықтар орын алған еді. Еңбекші де, техника да тапшы болды. Биыл бұл мәселені ретке келтіру үшін жауаптылар ерте қамданып жатыр. Қаланың оңтүстігі мен солтүстік көшелерінің тазалығына жауапты бір ғана Докостройком мекемесінде 24 техника сақадай сай тұр. Жұмысшылар да жеткілікті. 600 тонны құм, 300 тонны тұз қоспасы да дайын. Мердігер шаһардағы 60-қа жуық көшені тазалауға жауапты. Ақсай қаласының Қызылтау бөлігіне келетін болсақ, ол 7-ші микрорайоннан басталып Қызылтау ауылына дейінгі жолдарды күтіп ұстау. Бізде Гранд Азия компаниясы, техникалары әзір. Осы 7-ші қараша күні біздер Ақсай Автотранс компаниясының базасында техникалардың әзірлігін пысықтадық. Барлық техникаларды әкеп аудан әкімінің қатысуымен. Қыстың боранды күндері мердігерлер қосымша техника шығаруды жоспарлап отыр. Жиналған қарды шығару үшін шаһардың солтүстік, оңтүстік бөліктерінде және Қызылтау ауылдарында бірнеше учаске анықталды. Қыс бойы қала жолдарында көктайғақты болдырмау үшін құм мен тұз қоспасы да әзір тұр. Биылдан бастап шаһарға рапа ертіндісі құйылмайды. Күтіп ұстаушы компанияларға қоятын талабымыз, көшенің қарларын шығарған кезде шахман үлкен 25 тоннадан жоғары автокөліктерді шығармау, самосвалдарды, сонымен бірге мана рапа қоспасын шашпау. Рапа қоспасы ол дейтін 15 градус аяздан жоғары кезде қолданылатын қоспа. Бізде енді орташа температура 15-ке дейін жетпейді, сондықтан біз биыл тұз құм қоспасын қолданамыз. Қалай десек те, қысқа дайындық келеңсіздікті кешірмейді. Қылшын сүйрей келетін қыстың қамы мен бораны жаздағы қызу тіршілікке кедергі келтірмегені жөн. Әсіресе республикалық облыстық маңыз бар тас жолдардың қысқа маусымға дайындығы мінсіз болуы шарт. Айым Ғабділбарқызы, Дамир Жұтаев, Ақжайық арнасы.